Қолдан шығарайыншы ашым. Сәлем, достар, де. Бізге мынандай күшті корзина келді, ішінде жеміс жидектер салған. Бізде ішінде хит болып жатқан ананас бар екен. Мандарин, алма, короче, сондай бар. Не істейміз қазір? Жеп не істейміз? Сен жейсің ба? Жеп, дәмін айтамыз да. Клубника. Бірінші клубниканың дәмін көреміз. Қандай екен? Опа! Кім алып келді сендерге? Атын білесің ғой сен. Кім алып келді? Тәтті. Аяпа, Бектәте мен Аяпа алып келді да кеше. Ашма өші. Өспейді. Клубника қандай екен? Папа, короче, Күшті, да? клубниканың іші салып салқын. Енді бірінші жеймін. Салып салқын. Ана ананасты, кивиді кесейік та қазір. Қайсысы, қайсысы ше? Қызыл. Достар, мен жапырақ жеп қойдым. Жапырақ, жапырақ. Бас, бет басым. Ал, достар, енді мыналарды кесіп дайындап қойдық. Енді біз мыналардың дәмін, барлығының дәмдерін көріп шығатын боламыз. Клубника. Ал, жеу, ас болсын бәріңе. Кімге рахмет айтамыз? Бітәтті. Иә, Бектәтеге, сосын Бітәтті мен аяқ. баға не айтамыз? Рахмет. Рахмет. Не үшін айтамыз рахметті? Тамақ берме. Алып келген үшін бе? Күшті ме екен хит, хит ананас? Иә. Мен беткім келіп тұр ғой. Телефон қоятын мен телефоныммен алып келіп қарап жегім келіп тұр. Мынау клубника. Ананас күшті екен да, тәп тәтті. Иә. Клубника. Әли, саған қайсысы ұнады? А? Ананас ұнады Бір ма? нәрсе айтып кетейінші. Айта бер. Достар, біз баяғыда ше гранатта клубника шоколад жасадық, граната шоколад жасадық, бананнан шоколад жасадық, еще киви шоколад жасадық. Білмеймін, короче, не жасадық. Клубника жемеген көп болды ғой. Тағы қандай жемістер жейік, комментарияға жазып кетіңіздер. Да? Тағы қандай жеміс жеп Біз көрейік? слайммен видео түсіретін. Түсіреміз ғой. Достар, алдағы уақытта біз слайм деген видео түсіретін боламыз. Паста жеңдер. Құлақтан. Мен көп. Не, ащы болып кетті ма? Не. Қайсысы? Ай. Мен асығып түсіремін дәл. Өзім саламын. Да. Мен ашып. Ернім көрініп тұр ма? Бір бір қағаз қасына қойып қой. Мама, спасибо. Ас болсын. Мә. Достар, сіздерге сұрақ қойып кетейін. Ал, достар, сіздерге жаңа сұрақ қоямын дедім ғой. Сіздер дейтін ана алма, алманың астында ше қабығы болады ғой, сіздер соны жейсіздер ма, жемейсіздер ма? Комментке жазып кетіңіздер. Мен жеймін ғой негізі. Ама да жейді. Қабығымен қосып жейсің ба? Алманың ше Қабығы да Мындай пайдалы ғой да. Мынандай жоғарында анандай тұрады ғой, соны ғана қалдырып қоямын, болды. Мынандай таяғым ба? Клубниканың қабығы. Қышқыл ма? Қандай екен? Не жеп жатсың? Киви. Қышқыл да? Мен де киви жақсы көремін. Айымка, сен клубника жеп жатсың да? Қышқыл ма? Көркем. Көркем ше, анандай. Көркем бүйтіп айтса, иә. Аямен бірге осындай ютуб видео қарап отырса ше, ады мә, жегім келіп бітті деп айтса, біз жеп жатсақ. Конечно, көрген адам сөйтеді ғой, жегісі келіп кетеді ғой. Ну, папа, папа. Пока-пока. Достар, сіздерге осы видео ұнаса, обязательно лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Еще мына жердегі кнопка тұрған, соны басып кетіңіздер. Всем пока! Сау болыңдар, келесі видеода кездескенше кездескенше. Сау болыңыздар, пока! Пока-пока!